Армысыздар, сіздермен бірге өзін-өзі тану бағдарламасы. Отбасы адам үшін ең жақын қасиетті де қастерлі әлеуметтік орта. Сондай-ақ дәл осы киелі шаңырақта адамның өмірге деген, дүниені тануға деген барлық көзқарасы да қалыптасады. Ендеше Алматы қаласының нөмірі 26-шы мектебінде өткізілген өзін-өзі тану пәнінің кезекті сабағы дәл осы қасиетті ұғым жанұя тақырыбына арналды. Қайырлы күн, балалар! Балалар, мен сендерді өзін-өзі тану пәнінен қайта көргеніме қуаныштымын. Қане балалар, сабағымызды бастамай тұрып, өзін-өзі танудағы 5 Т ережесін еске түсіріп жіберейікші. Өте жақсы балалар, мынау ғажайып шеңберде сиқырлы сандықтың бүгінгі бізге ұсынған сыйын көрейікші. Бұл сиқырлы сандықта бізге ұсынған сыйдың не екенін білейікші. Осы сиқырлы сандықта кімді көріп тұрсаңдар, сол адамға мінездеме беріп өтесіңдер. Ақзере, қарашы сен кімді көріп тұрсың? Мен сиқырлы сандықтан Ақзерені көріп тұрм. Ақзере оқушылармен дос. Асылжан кішкентайларға қамқор болады. Әсия көпшілікпен танысқанды ұнатады. Мадияр мықты. Кәусар өте мейірімді қыз. Өте жақсы балалар, мен сендердің жүректеріңнің мейірімге, ізгі қасиеттерге толы екеніне ешқандай күмәнім жоқ. Қане балалар, енді орнымызға отыра қояйық. Балалар, көңіл күйлерің қандай қазір? Жарайды, өте жақсы балалар, көңіл күйлерің жақсы болса, онда үй жұмысын еске түсіріп жүрейік. Үйге Ыбырай Алтынсариннің аурудан аяған күштірек мәтінін оқып мазмұнын біліп келіндер дегенмін. Балалар, Ыбырай Алтынсарин кім еді? Ыбырай Алтынсарин ағартушы ұстаз. Рахмет, Асылжан, өте дұрыс жауап бердің. Балалар, аурудан аяған күштірек мәтінінің мазмұнын кім айтып береді? Ажар, сен айтып бере қойшы. Бұл әңгімеде сиет туралы айтылған. Сиет жол үстінде жүгіріп бара жатып, құлап аяғын сындырып алады. Жылап жатқанын көрген анасы шошып кетіп, сиетті сынықшыға апарады. Сынықшы сиеттің аяғын салып жатқан кезде сиет тып-тыныш тұрады. Сынықшы сұрайды, аяғын ауырып жатқан жоқ па, қабағыңды шытпайсың ғой дейді. Анасы шығып кеткенеге сиет сынықшыға сыбырлап, ауырмақ түгілі жаным көзіме көрінді, анамды қиналтпау үшін шыдап жатырмын дейді. Рахмет, Ажар, мәтіннің мазмұнын өте жақсы айтып бердің. Балалар, сиет неліктен өзінің ауруын сезінбеді деп ойлайсыңдар? Өйткені сейіт өз анасының жүрегін ауыртқысы келмеді. Жақсы, онда балалар, сейіттің бойында қандай құнды қасиеттер бар екен? Сейіттің бойында шыдамдылық пен қайсарлық бар. Сейіт өте төзімді бала. Рахмет, балалар, сұраққа өте жақсы жауап бердіңдер. Ал сендер жақындарыңды қиналтпау үшін қандай әрекет жасар едіңдер? Қане кім жауап береді? Ата-ананы тыңдау керек. Сабақты үнемі 4 пен 5-ке оқу керек. Балалар, үй жұмысына өте жақсы дайындалып келіпсіңдер. Иә, сейіт сияқты анамыздың жүрегіне қаяу салмау үшін, отбасымызды уайымдатпау үшін барған жерімізден уақытында қайту керек екеміз. Яғни, балалар, тәртіпті, сабақты жақсы оқып жүруіміз керек екен. Ендеше, бүгінгі өтетін тақырыбымыз, балалар, отбасы сыйластығы. Мен сендерге бүгін «Бақытты отбасы» бейнефильмін алып келдім. Қане тақтаға назар аударайық. Ата-ана отбасының діңгегі, бастапқы дәнекері. Дәстүрлі қазақ жанұясында ата-ананың қадірі ерекше әспеттелген. Әке Асқартау, ана етегіндегі бұлақ, бала жағасындағы құрақ дейді халықтан алығы. Сондықтан бүгінгі сабақта ұсынылған шағын бейнебаянда балаларға ата-ана салдындағы перзенттік парызын түсіндіру мақсатында көрсетілді. Балалар, бәріміз бейнефильмді тамашаладық. Қане, бейнефильмнен ойларыңа не түйдіңдер, балалар, қане? Біздің бейнефильмнен ойымызға түйгеніміз
біз ата-анамыздың бізге берген тәрбиесін ешқашан өте алмаймыз. Біз ата-анамызды құрметтеуіміз керек, бағуымыз керек. Ата-анамыз бізді киіндіріп, сабағымызды оқытып, қамқорлық жасап жатыр. Сондықтан біз өскенде ата-анамызға қамқор жасауымыз керек. Балалар, жақсы жауап беріңдер. Қане, сендердің отбасыларыңдағы міндеттеріңді айтып беріңдерші. Ата-анамыз бір жаққа кетіп қалса, үйді жинап қоямын. Мен мамама ыдыс жууға көмектесемін. Менің әкем көлік жөндегенде, мен құрал саймандарды әперіп тұрамын. Балалар, сұрақтарға өте жақсы жауап беріп талқыладық. Назарларыңды маған аударыңдар, бүгінгі дәйек сөзіміз «Үлкен алдында жас парызы, ата алдында бала парызы, әдеп пен сый». Қане балалар, бәріміз хормен бірге айтайықшы. Үлкен алдында жас парызы, ата алдында бала парызы, әдеп пен сый. Жақсы балалар, осы дәйек сөздің мағынасын қалай түсінесіндер? Қане ой бөлісіп көрейік. Үлкен алдында жас парызы дегеніміз үлкендерді құрметтеу парыз болып саналады. Ата алдында бала парызы дегеніміз үлкендердің айтқанын істеу, өсиетін тыңдау деп ойлаймын. Бұл да екі сөздегі әдеп пен сый дегенді әдептілік сыйлау деп білемін. Дұрыс айтасындар балалар, ата-аналарымызды құрметтеп, ол кісілерге сүйіспеншілікпен қарап, сыйлап жүру біздің парызымыз болып саналады екен. Ал енді балалар, мен сіздерге шығармашылық тапсырмаларды ұсынғым келіп отыр. Жанұяда сыйластыққа куә болып, мейірімге бөленіп өскен бала қайырымды да сыпайы болып өседі. Балаға тәрбие берудің басты көзі ата-анасы болса, оларға демеу көрсетуші ұстаз екені белгілі. Сондықтан бүгінгі таңда оқу бағдарламасының шеңберінде балалардың бойына рухани адамгершілік қасиеттерін сіңдіріп, үлкендерге деген құрмет сезімдерін тәрбиелеп жүрген өзін-өзі тану пәнінің де берері мол. Біздің топқа берілген тапсырма отбасына өлең құрастыру. Тұрғанымда қайтып көмек берген кім? Өз қайғысын қайтып көмек берген кім? Баласының несін көре білген кім? Біз бұл өлеңді былай құрастырдық. Тұрғанымда қиналып көмек берген ата-анам, өз қайғысын ұмытып көмек берген ата-анам, баласының бақытын көре білген ата-анам. Біз пазлды құрастырған кезде бізге отбасы суреті шықты. Бұл отбасында әкесі, баласы, қарындасы, анасы бәрі тату тұрады. Балалар, шығармашылық тапсырманы өте жақсы орындадыңдар. Ал енді балалар, тақтада тұрған ізгі қасиетті сөздерді пайдалана отырып, отбасы баспалдағын құрастырайық. Ал қане балалар, бақытты отбасы баспалдағын құру үшін жақсы, ізгі қасиетті сөздер пайдаланылды. Қане Ажар, қандай сөздерді пайдаландың? Бізге айтып бере қойшы. Бақытты отбасы болу үшін парызды орындау, ақылдасу, жақсы тілек айту, қамқорлық, көңіл күй, сүйіспеншілік қажет. Ал балалар, міне бүгінгі біздің отбасы сыйластығы тақырыбында әр отбасына қамқорлық, сүйіспеншілік, сыйластық, бірін-бірі сыйлау, құрметтеу өте қажет екен балалар. Осы жақсы ізгі тілектер әр отбасының жүрегінен табылатын болса, ол отбасын біз бақытты отбасы деп айталамыз. Ал енді сабағымызды жақсы бір әсем әңгімен қорытындылайық.